Жаркент елімізде көнеден келе жатқан тарихи қалалардың бірі. Ол көрші Қытаймен шекаралас орналасқан мемлекеттік маңызы бар мекен. Мұнда алғаш келген адамның назары бірден қаланың қақ ортасында орналасқан ерекше ғимаратқа ауады. Бұл Жаркент мешіті сәулет көркем өнер музейі. Әлемде ешбір шегесіз салынған тарихи жәдігерлер айдаһардың басы, денесі құйрығы деп аталатын 3 мұсылман храмы бар екен. Басы Қытайдың Құлжа қаласында, құйрығы Қырғызстанда, ал денесі Қазақстанда. Ол Жаркент қаласында орналасқан. Бүгін мен Әділғазы Маржан сіздерге аңызға бергісіз тарихы бар мешіт туралы қысқаша әңгімелеп беретін боламын. Бүгінде Жаркент мешіті аталып, халыққа қызмет көрсетіп жүрген ғимараттың осыдан 130 жыл бұрын салынуына, Жаркенттің 1882 жылы уез орталығына айналуы себеп болды. Өйткені мешіт құрылысы сол уезге бағынышты болған Шонжы, Оғалы, Сарыөзек, Нарынқол, Кеген өңірі және Қырғызстанның бірқатар аймақтарының халықтарынан жиналған қаржыға салынғаны соны аңғартады. Құрылысқа қажетті емен, Тянь-Шань шыршасы, қарағай бөренелері Жаркент қаласынан 20 шақырым жердегі Кеген, Ақсу тауларынан өгіз арбамен тасып дайындалған. Шеберлер әр бағананы кендірмен орап, сырдың қызыл жосамен сырлаған. Ғажайып құрылысқа Хасен Иманов, Тайыр Исмайылов, Насреддин Қара, Әбдіқайыр Ұшынбақа, Зәйтін сынды жергілікті ұсталар және Бұқара, Самарқанд сынды шаһарлардан келген 75 шебер ат салысты. Халық сайлаған құрылыстың бас мердігері Вәли Ахун, бас сәулетші Халық Мұқан деп атаған Қытай сәулетшісі Хан Пик болды. Қазіргі кезде мешітті көру үшін әлемнің түкпір-түкпірінен туристер келуде. Және Жаркент мешіті сәулет көркемөнер музейіне келген қазақ халқының біртуар азаматтарының қолтаңбалары сақталуда.